Индонезияға демалу үшін ғана емес, білім алуға баратын қазақ жастары көбейген. Туризм ошағында қазір жүздеген студент оқып жүр екен. Мұны Индонезия елдің тәуелсіздігіне орай өткен мерекеде елші Фостер гүл тома айтты. Индонезияның тәуелсіздік алғанына биыл тура 71 жыл болды. Дәстүр бойынша Шығыс Азия елінің Астанадағы елшілігі ұлттық мерекеде туларын жоғары көтерді. Себебі 71 жыл бұрын тура осы күні Индонезия Жапония қыспағынан құтылған. Рәсімнен кейін отандастар бір-бірін құттықтап, рәміздерін ұлықтады. Қазір Қазақстан мен Индонезия машина жасау, дәрі-дәрмек саласында бірлесе еңбек етуде. Астанаға келгеніме осымен тура 4 жыл болыпты. Осы уақыт аралығында қала танымастай өзгерді және екі ел арасындағы экономикалық серіктестік нығайды. Білім саласында ынтымақтастық артып, Индонезияға оқуға кеткен жастар көбейді. Қорғаныс саласында да сіздерден үйренеріміз көп.